Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін деп шештім. Сонымен, достар, маған жиі қойылатын сұрақтардың бірі бұл, сіз орыс тілін қанша уақытта үйрендіңіз және сіз қалай үйрендіңіз? Қанша уақытта үйрендіңіз деген сұрақ болды. Осы жақын арада 1-2 күн болды. Оған дейін де сондай сұрақтар келіп жүрген. Мен бәріне былай комментарий ретінде жеке-жеке жауап беретін. Бірақ осы жолы енді көп болғаннан кейін бірден жалпылама жауап берейін деп шештім видеомен. Мен мектепте оқыған кезде бізге орыс тілі 3-ші класстан бастап кірді. Шынай айтқанда, орыс тілі маған оңайлықпен берілген жоқ. Менің ата-анам орысша сөйлемейді. Қазіргі уақытта да, мысалға, орысша түсінеді, бірақ орысша сөйлегенде қиналады, акцентпен сөйлейді. Мен қалай үйрендім? Менде үйде мүлдем орысша ешкім сөйлемеген, туыстарым ішінде де ешкім орысша прям бүйтіп сөйлейді деп айта алмаймын. Оған сол кезден бастап, осы мектеп кезінен, бала кезімнен орыс тілі қиын болды, тілден ғана 4 болып қалды. Енді ол кезде мен отличница болып жүрдім да, маған кәдімгідей, енді ол кезде стресс дегенді білмейміз ғой, бірақ жылап дегенде сондай болатын. Содан кейін орыс тіліне көп уақыт бөле бастадым. Менде шыны керек ондай репетитор жалдау, бір мұғалімге жеке дайындалу деген ондай бізде понятие болған жоқ. Шыны мамада мысалға ондай бір мұғаліммен дайындау керек, мына баланы ары қарай дамыту керек деген ой мүлдем болған жоқ. Болса да қаражат болған жоқ дегендей, мүмкіндік болған жоқ дегендей. Сол себепті өзіңнің жаңа күшіңмен қалай болса да үйрену керек болды. Жаз айынан бастап мен орысша жаңағы нелер көре бастадым, сериалдар. Бізде ол кезде ОРТ ма, сондай бір канал болушы еді. Первый канал, КТК, НТК дегендер ол кезде орысша жүретін. Көбінде мен первый каналды көретін, сосын НТК-да андай бізде тамаша сияқты комеди клаб бар ғой, сондай орысша болатын, соны көретін постоянно. Түсінбеймін, күлсе күлем, жаңағы жыласа жылайым деген сияқты, соны көре беретін, содан кейін ақырындап түсіне бастадым. Жаңағы тыңдай бергеннен кейін, көре бергеннен кейін, оған қоса маған жаңағы тәтелерім ұрсатын тұғын, немене көріп отырсыңнан түсінбейсің да деп. Содан 5-ші класта бізде ағылшын тілі басталды. 4-ші класта мен таки сөйлеген жоқпын орысша. Мектеп кезінен мен солай орысша көре беретін. Маған ұрсатын анан көрме, анау не анау деп. Дом-2 болатын, иә, дом-2. Соны көретінмін. Оны маған көрсетпейтін, ұрсатын жаңағы, мынау көруге болмайтын анды балаларға деп. Ол кезде мен уже жоғары сынып оқиым. Дом-2 көрдім. Сосын не болатын тұғын, давай поженимся. Одан кейін орысша жаңағы первый каналдан не болатын тұғын, мода туралы бір қызды таңдайды да, жаңағы полный гардеробын ауыстырып, оны жаңағы жаңа стилін полный ауыстырады. Атын ұмытып қалдым. Модный приговор. Соны көретін, постоянно соны көретін. Бізде менде кәдімгі кәрі адам құсап сөйлеп отырмын. Мектепте оқыған кезде менде телефон болды, бірақ телефоным менің қазіргіндей, мысалы, айфон, не болмаса басқа болған жоқ. Самсунгты мен оқуға түскеннен кейін только ұстадым. Ол кезде менде Nokia болды. Nokia-да енді музыка тыңдаймыз, жаңағы орысша болсын, басқа болсын. Бірақ енді кәдімгідей бір программаларды көшіріп, одан оқу деген бізде ол кезде мүлде мүмкіндік болған жоқ. Радио тыңдайтынмын. Мен телефонда ол кезде неге екенін бәріміз радио тыңдайтынбыз. Ол қазір ғой, мысалы, мен өзім қазір радио тыңдамаймын. Сол кезде мен телефоннан радио тыңдайтынмын. Міндетті түрде орысша. Оған қоса еще SMS жібересің ғой. Передавайте привет всем своим родственникам, знакомым деген не болады, рубрика болады, не ғой, сол кезде, сол жерде жаңағы SMS жібересің 25 теңгеге. Сондай болған. Мен сол кезден бастап көріп, жаңағы талпынып оқуым керек, үйренуім керек, сөйлеуім керек деген менде сол кезден бастап былайша айтқанда стимул болды. Сол мектеп бітірген колледжға түстім. Колледжға түскен кезде 2 группаға бөлетін. Мектепте де сондай болды, колледжда да солай, 2 группаға бөлетін. Біздің группада именно орысша сөйлейтін, сондай бір таза сөйлейтін адам болған жоқ. Бәрім жаңағы
андай қалған құтқандар жиналып қалғанбыз, орысша дұрыс білмейміз, сөйлей алмаймыз, сондай адамдар болдық. Жаңағы не еще сочинение жазған кезде бір-бірімізге көмектесіп, әйтеуір ошибка деген басынан аяғына дейін қатесі деген толып сондай болатын тұғын. Оны біз енді кәдімгідей ұят деп санамадым, шыны керек оны. Бізде бірінші группа орыс тілінен сильный болды, екінші группа менің екінші группада болдым, слабый болды. Вообще бізде андай бір орысша сөйлейтін анда бітіп қалған адам болмады біздің группада колледжде оқып жүрген кезде. Одан кейін мен қиналып бастадым. Екінші курс оқып жүргенде мен жұмыс істедім. Жұмыс істеп бастаған кезде міне сол кезде маған орыс тілі қатты қажет болды. Мен білмейтінім сол кезде көрінді. Бірақ енді мен амал болған жоқ. Жұмыс істеп жүрген кезде менің сменамда бәрі орыс болды. Бәрі орыс, назло, как будто мен сменщицам да орыс болды, Оля, Оля деген, Оля апай дейтін тұғын ол кезде. Вот, Оля апай, былай қазақша түсінеді, онша түсінбейді, бірақ ол кісіге жаңағыдай жай-жай сөйлеу керек, біреуін түсінсе, біреуін түсінбейді, сондай болды. Содан жаңа менің орысшам ұйқасын, ұйқаспасын, келсін, келмесін сөйлей бердім. Менде бірақ жаңа қорқыныш болды. Сөйлеуге деген, жаңағы не дейді ғой, барьер болды, сөйлеуге ұялатынмын мен, орысша сөйлеуге ұялатынмын. Ал мен жұмысқа қалай орын аластым, қалай орыс кісілермен жұмыс істей бастадым, сол кезде менде білмеймін қалай екен, өзі бір айдың ішінде мен толық орысша сөйлеп кеттім. Деген сөйлеуге деген қорқынышымды солай жеңдім жұмысқа орналасқаннан кейін орыс тілінде. Одан кейін мен оператор болып жұмыс істедім. Оператор болып жұмыс істегенде білесіздер, екі тілде таза сөйлеу керек. Ол жерде мен қиналдым, оператор болып жұмыс істеген кезде сөздік қорым жетпейтін. Телефонмен сөйлескен кезде қиналатынмын, еще акцент. Акцентті жеңу үшін менде жаңылтпаштар жаттадым. Әнді тыңдап отырып жаңағы артынан қайталайым, сосын рэпті тыңдаймын. Сөздерін интернеттен алатынымды жаттап, соңа бірге айтуға тырысатынмын, қайталап бір. Солай менде акцент кетті. Одан кейін сөздік қорға келген кезде, енді сөздік қорды көбейту үшін бұл жерде тек қана кітап оқу керек. Сіз күнделікті бір 20 сөздеп, 20 сөзден, 10 сөзден жаттау бұл мүлдем керек емес, көмектеспейді. Тек құр сөздерді ғана жаттай беретін болсаңыздар, бұл көмектеспейді. Себебі сіз күнделікті жаттаған 10 сөздің біреуі ғана есіңізде қалуы мүмкін, и то қалса. Сол себепті кітап оқыған дұрыс. Егер сіз уже басын уже сөйлей аласыз, түсінесіз аздап, сол кезде сөздік қорыңызды көбейту үшін кітап оқу керек. Кітап оқыған сайын адамның сөздік қоры көбейеді. Сіз кез келген тілде, тіпті қазақ тілінде біз сөйлегенмен, кейде сөздік қорымыз қазақ тілінде де жетпей жатады. Сөз байлығымыз жетпей жатады, деп ненің кеңінен бүйтіп әдемілеп суреттеу үшін сөз байлығымыз жетпейді. Орыс тілінде тура сондай. Сол себепті бұл жерде бізге көмекке келеді міне кітаптар. Егер қызықты болатын болса, кітаптар туралы да сіздерге видео түсіруіме болады. Бұл жерде тек жай ғана менің жақсы көретін кітаптарым, ал көп кітап мына жерде астында жатыр. Ан жақта тағы жартысы. Орысша кітап оқу керек. Солай мен орысша мен мүлдем кітап оқығанды ұнатпайтынмын. Мектеп кезінен ондай бір кітап оқып, бір не менде ондай махаббат болған жоқ кітапқа деген мектеп кезінен. Мектеп кезінде енді оқитынмын, бірақ арнайы кітапханаға барып, нау кітапты оқиым деген менде мүлдем мектеп кезінде болмаған. Одан кейін осы орыс тіліне сөз байлығым көбейту үшін енді тіл үйреніп жатқаннан кейін сол тілде кітап ала бастадым. Солай менде кітапқа деген махаббатым оянды. Одан кейін тағы да мен бір история, мен кітап оқып үйрендім, сөздік қорым көбейді, бірақ біздің енді өзіміздің туған тіліміз болмағаннан кейін ошибкамен жазу менде болды. Мойындау керек, ошибкамен жазатын мягкий знактарды қай жерде қою керек, жаңа ғанау особенно мягкий знактарды, сосын о мен аны қай жерде, о білесіздер, благодарность деп жазылады, айтылады благодарность деп, я? Сосын спасибо деп жазылады, бірақ спасибо деп айтылады. Сол кездерде менде жаңағыды, сол жерде менде қиындық болды. Енді бұл жай элементарны сөздерді айтып отырамын ғой, оны мен кейіннен білдім. Ол кезде енді бәрі өз уақытымен болып жатты да менде.
музейге жұмысқа тұрдым, научный сотрудник болып жұмыс істеп жүрген кезде өзімнің қатемен жазатынды түсіндім. Прям полный бастан аяқ емес, енді колледжді оқып жүрген сияқты, бірақ менде все равно ошибка болды. Таптан көшіретін бір абзацтап, екі абзацтап, жаңағы обедтің уақытында жұмыста отырып, екі-үш беттен солай көшіре беретін, дәптерге көшіре беретінмін. Содан кейін жаңағы кітапты алдыма қойып, печат істететін компьютерге. Жаңағы қайта-қайта жаза берем, солай менде қатесіз жазатын болдым. Мен сіздерге айтып отырған кеңестерімнің бәрі, негізінде алдыңғы видеолардың бәрінде айтқан кеңестерім өзімнің тәжірибемнен алынған. Осы видеода айтқан болатынмын, кітаптан мәтінді көшіру керек. Мысалға, маған қатесіз жазуым керек болды, документтерді жазу отырғаннан кейін маған қатесіз жазу керек болды. Және де грамотно жазу керек болды. Сол себепті мен сонымен жұмыс істедім кәдімгідей. Ал сіздерге бұл не үшін керек? Мен ең бірінші видеомда, осы видеода айтқан болатын, сіздерге орыс тілі не үшін керек? Сол сұраққа сіздер ең бірінші жауап беріңіздер. Содан кейін сол бағытта жұмыс істеңіз. Екінші маған қойылатын сұрақ бұл, неден бастасам болады? Бұл әркімде әртүрлі. Сіздің өзіңіздің орыс тілін білетін уровеніңізге байланысты. Сіз қаншалықты білесіз орыс тілін, соған байланысты. Кейбір адамдар түсінеді, бірақ сөйлей алмайды. Кейбіреуі түсінбейді де сөйлей алмайды да, кейбіреуі түсінеді, сөйлейді, бірақ мен сияқты жаңағы қатемен жазуым мүмкін деген сияқты, иә. Не болмаса сөздік қоры жетіспеуі мүмкін. Күнделікті план құрыңыз, жоспар құрыңыз. Егер сізде арманға жету үшін, мысалға, мақсат болу керек. Мақсатқа жету үшін жоспар болу керек. Сізде егер жоспар болмаса, сіз мақсатыңызға жете алмайсыз. Сол себепті сіз алдын ала жоспар құруыңыз керек. Мысалға, осы аптада бір күн, міне, дүйсенбі күні кітап оқим, соны өзіме керекті жерлерін түртіп алатын болам. Вторник күні, мысалға, сол кітапты оқығанымды көшіріп жазатын болам. Одан кейін үшінші күні мен музыка тыңдаймын, осы музыканы, осы әнді көшіріп жазамын да, соны аударам, соның әннің текстіне разбор жасаймын, соны жаттайтын болам. Төртінші күні, мысалға, четверг күні сіз кешке сериал көрем. Сол сериалдан жаңа үйренген сөздерімді түртіп алатын болам. Мысалға, бесінші күні сол өзімнің жаңа 4 күн бойы үйренген сөздерімді пайдалана отырып, өзімнің қарайтын YouTube блогерларына комментарий қалдыратын болам, Instagram-да комментарий қалдыратын болам орыс тілінде, және де мысалға сол сөздерді пайдаланып отырып, видео түсіретін болам, не болмаса класстастарыммен осы тақырыпта сөйлесетін болам, группаластарыммен, подружкаммен осы тақырыпта сөйлесетін болам, және осы сөздерді қолданам деген сияқты. Мысалға, сіз өзіңіздің жан-жағыңызды орыс тілімен байланыстырыңыз деп айтып кеттім ғой. Орыс тілімен сіз қалай байланыстырасыз? Холодильниктің сыртына, не болмаса, айнаңызға мысалы көп қарайтын болсаңыз, бір сөздерді, керек сөздеріңізді жазып алып, стикерға қойып қойыңыз. Бірақ стикерға жазған кезде астына тура аудармасымен жазбаңыз, тек орысша сөзді ғана жазыңыз. Мысалға, разговаривать. Ар жағына стикерін сөйлесу деп жазып қойыңыз. Мысалға, сіз қарайсыз разговаривать. Сіз уже ана сөзді көріп тұрасыз да, сіз уже аудармасын миыңызда автоматты түрде ол қайталанатын болады. Одан кейін бұл негізінде жұмыс істейді. Бірақ бұтпыратып, бұлай көп қып жапсырып қоймаңыз, көп қып жапсырып қойсаңыз, оны сіз оқымайсыз. 1-2 стикер жетеді. Мысалы, сіз ол сөзді үйрендім деген кезде ауыстырасыз да, келесі стикер жапсырасыз деген сияқты ғой. Тағы қалай істедім. Стикерларды, не болмаса, осындай карточкалар сатылады ғой. Не болмаса, қаттандай А4-лар болады ғой, қатты. Соларды 4 бұрыштеп квадратикта бөлетінмін да. Орыс тілін үйренгенде қолданбадым, ағылшын тілін үйренгенде қолданған болатынмын. Ағылшынша жаңа сөзді жазып қоямын бір бетіне, екінші бетіне аудармасын жазып қоямын. Сөйтіп, екі жағына сондай аудармасымен жазып қоятынмын. Одан кейін қалтама салып қоямын. Джинсымның қалтасына, курткамның қалтасына, сумкамның, мысалы, артқызам мүгін жиі ашасын ғой, автобуспен жүрген кезде, ол кезде проездной болатын. Проездной алған кезде міндетті түрде жаңа бірге шығады бері қарай. Сол жерге қойып қоям, одан кейін сумканың ішіне, мысалға кез келген күнделікті ашатын дневниктің ішіне, ежедневниктің ішіне, кітаптың ішіне, мысалға кухняда столдың үстінде сондай карточкалар жататын, мысалға еще андай газдың жанында микроволновка,
кроссовканың үстінде деген сияқты солай тастап қоям. Зато ананы көрген кезде алам мысалға. Кейде орысша жағымен жатады, кейде қазақ, ой, кейде орысша жағымен, кейде ағылшынша жағымен жатады. Қай жағымен алам, соны міндетті түрде. Мысалы, орысша жағы түсетін болса, ағылшынша аудармасын есіме түсірем. Одан кейін аудармасын есіне түсірем да, келесі бетіне аударып кетем жаңағын, ағылшынша жағын қаратып кетем да. Келесі келген кезде жаңағыны көрем, ағылшыншасы тұрады. Ағылшыншасын қараймын да, орысшасын айтам, кәдімгідей дауыстап. Сосын солай тез жаттайсыздар. Бұл менен сіздерге лайфхак. Английский разговорник, бұған бірақ мән бермеңіздер. Осындай блокнот, осындай шамамен кішіректеу болсын, осындай блокнот өзімен алып жүретінмін. Содан кейін автобуста тұратынмын да, мысалы бір жағына ағылшыншасын, келесі бетіне орысшасын жазып қоятынмын. Орысшасын. Мысалға осылай тұрамын да, ашам. Неде автобуста тұрған кезде құлақта наушник дейсін, сөйтіп ашам да, ағылшыншасын қараймын. Содан кейін еще астына ағылшынша сол сөзге байланысты сөйлем құрап жазып қоятынмын. Сол сөйлемді оқиым, жаңағы сөзді оқиым. Содан кейін соны өзім ойша аударам. Содан кейін орысшасын тексеретінмін. Келесі бетін ашып, орысшасын тексеретінмін. Тура солай істесеңіздер болады. Мысалға, таңертең жолда кетіп бара жатқан кезде, автобуста, не болмаса, жай. Бұған мысалға бір күндеріңізді арнасаңыздар болады. Бір күн бойы жаңағы блокнотқа жазып шығыңыздар бәрін. Одан кейін аптаның соңында сол сөздерді қайталаңыздар. Күнде-күнде бір 5-10 минут уақыт алады ғой, күнде-күнде ашып қайталап отсаңыз, соны үйренетін боласыз. Осындай блокнот менде бар ғой, ағылшын тілін үйренгенде көп болатын. Өте көп. Біреу ана сумкамда, біреу мына сумкамда кетіп бара жатып, ашамда қарайтынмын. Қазір енді мүмкіндік көп қой, неше түрлі приложениялары бар. Мен сіздерге осы видеомда сол приложениялармен бөліскен болатынмын. Өздеріңіздің 15-20 минут уақыттарыңызды бөліп, осы приложенияларды қолдансаңыздар, чаттарды қолдансаңыздар, жақсы көмектеседі. Міне, достар, мен сіздермен осы екі сұраққа толық жауап бердім деп ойлаймын. Неден бастасам болады деген енді адамдарға бір толық қамтыдым деп айта алмаймын сол сұраққа тақырыпты. Бірақ әркімде әртүрлі. Егер сіз мүлдем орыс тілін білмейтін болсаңыз, онда алфавиттен бастаңыз. Менде тағы бір видеомда кітаптарды берген болатынмын тегін. Осы видеоның астына да орыс тіліне қатысты кітаптың ссылкасын қалдыратын боламын. Бұл ссылка бірден сізді Google-ға апарады. Google-ден енді ол сіздің телефон маркаңызға байланысты. Егер сізде iPhone болатын болса, бірден заметкеге сақтауға болады. Сол жерден офлайн түрде сол кітапты оқысаңыз болады. Не болмаса, распечатка шығарып алып, оқысаңыз болады. Осымен бүгінгі видео тамам, аяғына келді. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Кішкене болса да, көз көмегім тиді деген ойдамын. Енді сіздер оны міндетті түрде комментарияға жазыңыздар. Көмегі болды ма, болған жоқ па деген сияқты, иә. Сіздер байланысқа шыққан сайын білесіздер ма, мен кәдімгідей қуанамын. Осылай комментарий келеді ғой, уведомление қосылып тұр ғой менде. Әр қайсына жауап беруге дәл сол уақытта мүмкіндік болмаса да, мен қараймда қуанамын кәдімгідей. Мәз боламын ғой, еще подписчиктер жазыла бастаған кезде, мә, кәдімгідей қуанамын. Сосын видео түсіруге менде жаңа идеялар пайда болады, кәдімгідей құлшыныс пайда болады ғой. Сол себепті міндетті түрде комментарий жазыңыздар. Мен сіздер үшін түсіріп отырмын осы видеоны, сіздерге пайдалы болсын деп. Бұл бірінші рет мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беру арқылы видео түсіріп отырмын. Сол себепті алда да осындай форматта түсіретін боламын, алла жазса. Сіздерден сұрақ күтем, және мен сол сұраққа жауап беретін боламын. Барлықтарыңызға сәттілік.